Жетайда 600-ден астам және 2 күнде 18 адам. Бұл өңірде мас күйде көлік жүргізгендердің саны. Жол көлік оқиғаларының алдын алу, олардың зардаптарының ауырлығын төмендету, сондай көлік құралын мас күйінде басқаратын жүргізушілерді анықтау мақсатында. Облыстық полиция департаменті 5-6 тамыз аралығында кезекті рет мас жүргізуші жедел профилактикалық іс-шарасын өткізді. 6 тамызда түскі уақытта Петропавл қаласы полиция басқармасының патрульдік полиция батальонының қызметкерлері көлік көп жүретін көшедегі скутердің мас жүргізушісін ұстады. 44 жастағы ер адамда медициналық куәландыру алкогольдік масандықтың орташа дәрежесін көрсетті. Оған қатысты хаттама толтырылды. Оның санкциясы 20 тәулікке әкімшілік қамаққа алуды көздейді. Документы ваши? Ну, покажите. Отойдите, говорю, мужчина, вы отойдите, пожалуйста. Бірнеше күн бұрын Mercedes-Benz автокөлігінің 47 жастағы жүргізушісі Ақжар ауданы ауылдарының бірінің көшелерімен жүріп келе жатып, телеграф бағанасына соқтығысқан. Куәландыру ер адамда мас болудың орташа дәрежесін көрсетті. Ол көлік құралдарын басқару құқығынан 7 жылға айырылды. Мас жүргізуші жедел алдын алу шарасы өткізілді. Іс-шараның қорытындысы бойынша 617 құқық бұзушылық анықталып, 18 мас жүргізуші ұсталды. Жалпы осы жылдың 7 айында өңір жолдарында 660 мас жүргізуші ұсталды. Дариға Қуаныш, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.